Павлодар облысы Ақсу қаласының жер қатынастар бөлімі заңды өрескел бұзған анықталды. Олар облыстағы бал шаруашылығын аяқтан шалған. Кәсіпкер екі бірдей сотта құқығын қорғағанмен ақсулық шенділер сот шешімін орындаудан бас тартып, қарсы шағым түсіріпті. Осыдан кейін бал шаруашылығының басшысы өңірдегі кәсіпкерлер құқығын қорғау кеңесіне жүгінеді. Жиында Ақсу қаласының әкімдігі өз әрекеттері үшін тұшымды жауап бере алмай мүдірді. Енді Ақсу қаласының жер қатынастары бөліміне бірнеше құзырлы орган өкілдері өз салалары бойынша кешенді тексеру жүргізеді. Я вижу вот эти коррупционные проявления в этих действиях. Ақсу қаласы әкімдігінің бұл әрекетінен жемқорлықтың иісі аңқиды. Ол жерде балық шаруашылығының жұмыс істейтін біле тұра жер телімін басқа кәсіпорынға беріп қойды. Басқаша қалай айтуға болады? Заңды белден басып отыр. Заңды түгел түрде істелсе, мынандай мәселеге әкелмеші еді. Енді қазір бір жағынан инвестиция құйылып отыр басқа кәсіпкерге, а мынау кісі өз құқын қорғай алмай тұр. Айта кетерлігі өңірдегі жалғыз балық шаруашылығының басына төнген проблеманы біздің арна бұған дейін де көрсетті. Кәсіпкердің 2022 жылы мерзім аяқталған жер учаскесін Ақсу қалалық жер қатынастары бөлімі түрлі сылтау айтып ұзартудан бас тартқан. Ал жердің мәселесі сотта қаралып жатқанына қарамастан шенділер оны өзге инвесторға беріп жіберген.